Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен. Жетісу телеарнасының эфирінде елделен еткізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары. Департаментінің арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Өпиев. Бүгін көретіндеріңіз. Ашыңыз полиция тәртіп сақшылары жедел алдын алу іс-шарасын жалғастыруда. Алматы облысының табиғат қорғау полицейлері өзге де мүдделі органдармен бірлесіп, әуе патрулі арқылы жер айналасы Жетісудың табиғи байлығын бақылауда. Періште сығақта патрульдік полиция қызметкерлері жас жігітті ауруханаға жедел жеткізіп, оның өміріне араша түсті. Осы және өзге де жаңалықтар толығырақ келесі топтамада. Алматы облысының тәртіп сақшылары 7 қыркүйекте басталған учаске жедел алдын алу іс-шарасын үстіміздегі жылдың 1 желтоқсанына дейін жалғастырмақ. Өткен кезеңде полиция қызметкерлері өздерінің әкімшілік аумақтарындағы тұрғындардың көпшілігін тексерді. Саяжайларда назардан тыс қалған жоқ. Мұнда учаскелік инспекторлармен бірге басқа бөлімшелердің қызметкерлері де жұмыс жасады. Негізгі міндет құқық бұзушылықтар мен қылмыстардың алдын алу, сондай-ақ жасалған қылмыстарға қатысы бар адамдарды анықтау. Цель выявление лиц, проживающих без определенного места жительства. Учаске және құқықтық тәртіп жедел алдын алу іс-шаралары барысында біз саяжайларды тексеруді жүзеге асырамыз. Басты мақсатымыз нақты тұратын жері жоқ адамдарды, қылмысқа қатысы бар күдіктілерді, қолайсыз отбасыларды және сотталып келген, бірақ тиісті есепке тұрмаған адамдарды тексеру. Барлық үйлерге кіріп шығамыз. Әр полицейдің қолында іздеу жарияланған адамдар, алимент төлемегендер мен мемлекетке берешек тұлғалар туралы ақпарат бар. Анықталған кемшіліктер базаға енгізіліп, хаттамалар толтырылады. Кейде сабаққа бармайтын балалар да табылады. Өскелең ұрпақ тәрбиесіне де ерекше көңіл бөлінді. Жасөспірімдер де әкімшілік кодекс талаптарын бұзып, тәртіп сақшыларының назарына ілінуде. Олардың кейбіреуі арнайы бейімдеу орталықтарына жеткізілді. Гуслякова Евгения Валерьевна не замужем, воспитывает ребенка Гуслякова Тему Валерьевича. Ребенок в настоящее время выявлено, что он больной ребенок, инвалид. Гражданка Гуслякова не занимается воспитанием своего ребенка. Постоянно его оставляет дома одного. Занимается воспитанием в основном бабушка. В связи с чем в данное время ребенок будет помещен в центр адаптации несовершеннолетних. Полиция қызметкерлерінің айтуынша, бірде-бір тұрғын үй учаскелік полиция қызметкерлерінің назарынан тыс қалмайды. Алматы облысында 2 жастағы әйелге әлімжеттік жасап, үйінде тонау дерегі ізі суымай ашылды. Полиция басқармасына хабар берген Талғар қаласының 78 жастағы тұрғыны белгісіз біреудің үйіне кіріп, 100 000 теңгесін алып кеткенін хабарлаған. Патрульдік полиция қызметкерлері жарты сағат ішінде кейуананы тонаған күдіктіні қолға түсірді. 42 жастағы жергілікті тұрғын бұталардың арасында бой тасалап жасырынбақ болған. Дегенмен қария әлімжеттік жасаған адамды бірден таныды. Бұл тартпа сайғақтардан кейін күдікті қылмысын мойындады. Енді ол қылмен жасағанын мойнымен көтеріп, қылмыстық кодекстің талабына сәйкес өзінің жұмысқа әрекетіне жауап беретін болады. Попросил бабушку. Бабушка где находилась в это время? Бабушка в это время печку топила. Печку топила? Да. Ага. Так, я вот зашел. Здесь, да, была, сидела, так? Да, я так. Зашел, попросил деньги. Ага. Она сказала нет. Денег нет? Да. Так, потом? Нет, она мне 500 тенге дала. 500 тенге? Да. Ага. А потом? Я сказал, мне больше нужно. Угу. Она в этот момент, увидев мой нож, взяла с кошелька деньги и я взял ее. Браконьер республикалық жедел алдын алу шарасы аясында Алматы облысының табиғат қорғау полициясы, облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі аумақтық инспекциясымен бірлесіп, облыстағы ірі су қоймалары мен өзендерінде рейдтік іс-шаралар ұйымдастырды. Балық шаруашылығы учаскелерін айналып шу кезінде тәртіп сақшылары балық аулау ережелерін бұзудың 7 дерегін анықтады. Атап айтқанда, тиісті рұқсатсыз балық аулау, борттық тіркеу нөмірінсіз су көлігінде балық аулау, қабылдау орындарында заңнамаға сәйкес тиісті журналдардың болмауы және жүргізілмеуі,
Сондай-ақ балық шаруашылығында қолдануға тыйым салынған балық аулау құралдарының, атап айтқанда моножиптерден және моноталшықтардан жасалған аулардың пайдалануы. Аталған деректер бойынша жауапты қызметкерлер әкімшілік кодекс талаптарының сақталмағаны үшін әкімшілік хаттамалар толтырды. Сондай-ақ тыйым салынған құралдар мен немесе тәсілдер мен балық аулау ережелерін, сондай-ақ қылмыстық жазаланатын іс-әрекет белгілері жоқ балық ресурстарын және басқа да су жануарларын пайдаланудың басқа түрлерін жүзеге асыру ережелерін өрескел бұзу дерегі бойынша бір хаттама сот органдарының қарауына жолданды. Қарасай ауданының полицейлері ауыр пышақ жарақатын алған тұрғынның өміріне араша түсіп, аман алып қалды. Таныстар арасындағы төбелес барысында сол жақ санына пышақ соғылған тұрғынның артериялық тамыры кесіліп, жарақат салдарынан есінен танып қалған. Аумақты патрульдеу кезінде қылмыс үстінен түскен тәртіп сақшылары зардап шегушіге жедел медициналық көмек көрсетіп, оны жергілікті ауруханаға жедел жеткізген. Оқиға 17 қазан күні түнде орын алған. Қарасай ауданының 20 жастағы екі тұрғынының арасында сөзге келіспеушілік орын алып, жағаласу барысында танысына пышақ жарақатын салған. Патрульдік полиция ротасының 194-ші борт инспекторлары полицияға лейтенанты Мадияр Шеттікбаев мен полиция лейтенанты Мейіржан Абдымымынов әкімшілік аумақта автопатрульдеу кезінде оқиға орнына тап болған. Күдіктіні сол жерде ұстап, зардап шегушіге көмек көрсеткен. Әр секундтың құндылығын түсіне отырып, алдымен күретамырдан шапшыған қанды тоқтатқан, жедел жәрдемді күтпестен бірден ауруханаға жеткізген. Жағдайды дұрыс бағамдап, полицейлер өте орынды шешім қабылдаған анық. Оқиға орнынан табылған пышақ тәркіленіп, іс материалдарына айғақ зат ретінде тіркелді. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексі 106 бабының 2 бөлігіне сәйкес қылмыстық іс қозғалып, бірқатар сараптамалардың қорытындылары алынды. Қылмыстық іс материалдары сот органдарының қарауына жолданды. Зардап шегуші екі күрделі ота жасалғаннан кейін есін жиып, жанын аман алып қалған тәртіп сақшыларына алғысын айтты. 17-18-ден күн қараған күні Қарасай ауданында Теміртауғаның орталық көшесінде бір мас күрең тамырға тиіп шақтады. Шеттікбаев Мадияр дер кезінде келіп көмек көрсетті. Күрең тамырға тиіп осы кісілерге рахмет. Әлеуметтік желіде Қарасай ауданының тұрғындары тағы да ерекшеленді. Олар биыл түрлі құқық бұзушылық жасау бойынша көшбасшы болатыны анық. Арнайы жарық дабыл белгілер орнатылған, терезелері қараңғыланған, қымбат көліктермен қалай болса солай жүру. Есте қалса, енді күре жолда көліктерге жол бермей, көкпар тарту дерегі тіркелді. Жолдағы оқиға 1 қараша күні орын алды. Полицияға Алматы Жандосов автожолының бойында біреулердің көкпар тартып жүргені туралы хабар түскен. Оқиға орнына жедел жеткен полицейлер аталған шараны Долан кентінің 38 жастағы тұрғынының ұйымдастырғанын анықтады. Ол 5 жасар ұлын сүндетке отырғызған тұрғын қуанышын осылай бөліскен. Ер адам карантиндік шаралардың күшейтіліп бұқаралық спорт шараларын өткізуге тыйым салынғанын білген. Полицейлер дер кезінде өрескел құқық бұзушылықтың жолын кесті және оған қатысушылардың барлығын таратты. Сондай-ақ осы учаскедегі жол көлік жағдайын қалпына келтірді. Іс-шараны ұйымдастырушы полиция бөліміне жеткізілді деп хабарлады полиция департаментінің баспасөз қызметі. Ұйымдастырушыға қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексінің 434-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша материал толтырылып, әкімшілік жауапкершілікке тарту үшін оны санэпидқызметке жіберді. Уважаемые жители Алматинской области, прошу прощения, как я сделал 1 ноября кок-пар своему сыну, семейное мероприятие, сделал обрезание, давал на поле кок-пар. Как они вышли, Алмата-Джандосовская трасса, потом они вышли на трассу, создали аварийную ситуацию. Прошу за это прощения, и впредь больше такого не повторится. Осымен кезекті бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселелер болса, экранда көрсетілген электрондық мекенжайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың еркіндігі мен амандығын бағалайық. Ертең үлкен өкінішке әкеп соғатын әдет қылықтардан аулақ болайық ағайын.